мына Еділ мен Жайық, Атыраудағы Жайық бар ғой сіздердегі. Сол жерде Ноғай деген ел өзіне жаңа негізі Маңғыт деген ру ғой. Маңғыт жұрты өзін Адай деп атап, не деп атап, Ноғай деп атап кетеді. Жаңа бізде де Ерқосайды бір ауылдың атауына беріп жіберсек солай болып кетеді ғой. Маңғыт жұрты өзінің жаңа шекарасын Ноғай ордасы деп атап алады. Себебі Ноғайға беретіндей авторитеті бар жаңа Ноғайдың. Бүкіл Алтын Ордадағы бүкіл әскерді басқарады Бекілербек деген лауазымы бар. Соның Нұраддин дейтін және Едіге деген баласы бар. Бірінші Едігесі бастайды, одан Нұраддині бөлек өз алдына не қылады, осы жақта мемлекет қылады. Ал Нұраддині кешегі Әбілқайыр хан бар емес пе? 17 жасында хан болған. Біздің Әбілқайыр емес, Кіші жүздің. Жоқ, Кіші жүздің емес аға. Мына Қазақ хандығында Керей мен Жәнібек бөлініп кететін. Соны хан қылуға көмектескен. Нұраддин соны 17 жасар кезінде соған хан қылған деп айтады. Мына сол 14-16 ғасырда осы жерді сонда қашап салған болып тұр ғой. Өзбек ханының Алтын Орданың тарихында ислам дінін мемлекеттік дін қылып жариялағаннан кейін.